тілектеспін. Жазасын өтеушілер кіші футбол ойынына екі құраманы арнайы дайындаған Нұр және Астана деп аталынатын команданың ойыншылары прокурорлар мен қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлеріне қарсы ойынды қорқынышпен бастады. Алғашқы ойында қылмыскерлерге қарсы облыстық прокурорлардан құралған жалғыз құрама шықты. Алайда аяқтары теңгүлдоққа үйренген темір тордың арғы жағындағылар жалтақтап қалмады. Бостандықта жүргендерді 4-0 есебімен ойсырата атты. Біз қайта қуандық, бізде де осындай сотталып отырсақ та бұндай неге ұмытпай осындай келіп, осындай біздермен ойнағандар үшін қуанышты не бостандықтан келген командада өте күшті, шебер ойыншылар өте күшті, тартысты болды. Екінші айналымда сотталғандар мен қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлері алаңға шықты. Бірінші ойынның буына үйренген Спартакиада қатысушылары құқық қорғау қызметкерлерін тағы да 5-1 есебімен жеңіп шықты. Жанкүйерлер де дәл ойыншылар секілді қобалжып отырды. Енді былай айтқанда қуана қабылдады деп ойлаймын. Сотталғандардың бәрі қуанды. Бұндай бізді де елеп, бізге де осы мекемеге келіп, прокуратура қызметкерлері, қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері, сырттан келген әскери бөлім қызметкерлері бізбен ойнайды дегенге өте қуанды бұлар. Ойын көрсетеді, ойын. Ондай, кім мықты сол жеңеді. Спартакиаданың қорытындысы бойынша бірінші және екінші орынды қатаң режимде жазасын өтеушілер жеңіп алды. Спорттық шараға белсене қатысқандарға темекі, сабын және шай секілді күнделікті керек жарақтары сыйлық ретінде тапсырылды. Теңбілдоптан өзге шахмат пен дойбы ойындары да тартысты өтті.